Түпқараған ауданда «Жас Сұңқар 2022» атты жастар премиясының иегерлері анықталды. Бұл шара 2010 жылдан бері ұйымдастырылып келе жатыр. Биыл аудан әкімінің сыйлығына өз саласының үздік маманы ретінде 10-нан астам жас маман ұсынылып марапатталды. Солардың бірі «Үздік жас белсенді педагог» номинациясымен марапатталған Орынтай Күміспай. Ол Есбол Өмірбаев орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Орынтай Күміспай жас ақындарды тәрбиелеп жүрген шығармашыл мұғалім, қоғамдық шаралардың белсенді ұйымдастырушысы, білім саласында еткен еңбектері үшін бірнеше алғыс хаттармен марапатталған. Ауданымызда 2010 жылдан бері ұйымдастырылып келе жатқан «Жас Сұңқар» жастар премиясы биыл да өз жалғасын тапқан болатын. Аудан әкімі Рахат Дезекбайұлы аудан жастарын қабылдап, аталған премияның номинацияларын табыстады. Маған «Үздік жас белсенді педагог» аталымы бұйырған екен. Бұл өз кезегінде жас маманның әрі қарай өнімді еңбек етуіне ықпал етеді деген ойдамын. Барлық марапаттаушыларды шын жүректен құттықтаймын. Ауданның атын шығарып, дамуына үлес қоса берейік дегім келеді.